Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Жансая. Бүгін біз осындай өте дәмді, өте оңай, тез жасалатын пирог жасайтын боламыз. Дәмі ерекше, жаздық пирог. Кез келген жеміс-жидекті пайдалансаңыздар болады. Мен бұл жерде өрікті пайдаланған болатынмын, яғни персик орысша айтқан кезде. Ең алдымен бұл пирогты дайындау үшін қамырын дайындаймыз. Қамырына біз ұнымызға тұзымызды және разахетелімізді қосып, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Жеке бір ыдысқа суымыз бен сұйық майымызды қосып араластырып яғни қайнатпаймыз, бірақ қайнап келе жатқан кезде өшіре қоясыздар. Сол ыстық сұйық су араласқан массаны ұнға қосып, яғни араластырып аласыздар да біркелкі масса пайда болғанша, қамыр пайда болғанша елейсіздер. Сол қамырды бетін жауып бір 30 минутқа қойып қоясыздар. Кейін қамырымызды осылай қалың емес 3 см етіп жайып аласыздар. Және де ыдысымызға салып, үстінен крахмал және де қант сеуіп шығасыздар. Екеуін араластырып сепсеңіздер болады. Кейін үстіне мен жаңағы персиктерімді жұқалап кесіп тізіп шықтым. Сіздер кез келген жемістерді немесе жидекті осылай тізіп шықсаңыздар болады. Және де шет жақтарын жауып шықтым. Әдемілеп түйіп істесеңіздер де болады, жай жаба салсаңыздар да болады. Кейін бетіне қант пен арахис лепесткаларын сеуіп шықтым. Әдемілік үшін тек қана қанттың өзін сепсеңіздер болады. Және духовкада 180 градуста 30 минут пісіріп алдым. Міне осындай өте керемет пирогымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер.